Бір кезде кішкентай бұлақ өмір сүрген. Бір күні ол шөл даланың жанынан ағып бара жатса, бір дауыс естіпті. Жай, ары қарай деген. Соны естіген бұлақ жаңа зерттелмеген нәрседен қорқыпты. Ол өзгерістерден қорқатын. Ол әрине тезірек және тереңірек, әдемірек ағуды қалайтын. Бірақ ол өзгеріп, тәуекелге барғысы келмейтін. Сол сәтте дауыс оған: егер сіз бұл қадамға шешім қабылдамасаңыз, содан кейін сіздің қандай болатыныңызды біле алмайсыз. Тек сеніңіз. Жаңа ортада сіз жол таба алатындығыңызға сеніңіз. Және бұлақ ары қарай ағуға бел байлады. Бірақ өзін жақсы сезінбепті. Шөл дала қызып, бұлақ азая бастады. Сосын бұлақ құрғады. Буға айланып, кішкентай кесектер болып аспанда кездесіп, бұлт болып аспанмен ары қарай ұшты. Шөл дала біткенше ұзақ уақыт ұшты. Шөл даладан асқаннан соң теңізге жаңбыр болып жауылып, теңізге түседі. Міне бұлақтың өмірі, ол өзі үміттенгеннен де бақытты бола бастады. Ол толқыннан толқынға ақырындап домалап, ол күліп ойланды. Мен бірнеше рет пішінімді ауыстырдым. Бірақ мен қазір бұрынғыдан гөрі өз-өзім бола аламын. Көптеген адамдарға шешім қабылдаған қиын. Әсіресе тәуекелмен байланысты шешім қабылдау қиын. Бұл өзгерістер алдында қорқыныш қосылады. Мән-жайларға байланысты көптеген өзгерістер болуы мүмкін. Мүмкін бәрі өзгеріп кетеді. Сіздің күн тәртібіңіз, тұрғылықты жеріңіз, достарың мен таныстар шеңбері. Бірақ сізде ең үлкен өзгерістер болады. Және көпшіліктің қорқатыны да осыдан. Өздеріңнен сұраңдар. Еш өзгеріссіз бұрынғыдай болып қалғаныңыз келеді ме? Немесе сіз өсіп жақсы таққа өзгергіңіз келе ме? Өсу және кез келген өзгеріс шешімнен басталады. Шешім алдында үлкен қорқыныш тұр. Таныс және сенімді панадан кету қорқынышы. Және оның белгісіз нәрсеге ауыстыру қорқынышы. Бірақ бұл қадам өсу мүмкіндігін береді. Онда кез келген адамның ұлы мүмкіндігі бар. Әрбір шешуші қадам ол үзіліс. Қадам ол бір нәрседен кету. Әрбір қадаммен біз бағытты таңдаймыз. Және сол уақытта барлық басқа жолдардан бас тартамыз. Шынымен үлкен шешім қабылдайтындардың бәрі саналы түрде барлық басқа мүмкіндіктерден бас тартады. Біздің өміріміздің барлық маңызды шешімдерімен біз өткен шақ пен болашақ арасында таңдаймыз. Біз қолда бар нәрсеге берік болуды шеше аламыз. Бірақ содан кейін біз жаңа мүмкіндіктерді жоғалтып аламыз. Демек біз болашақтағы армандарымызбен бөлісуді ұйғардық. Бірақ орнынан жылжып, жаңа мақсаттар үшін босата аламыз. Біздің көз қарастарымыз үшін бізге сенімділік беретін нәрсені ұстап, қозғалыстарға ілесу мүмкін емес. Сіз сіздің сенімділігіңізбен немесе болашақ арманыңызбен айырылысуыңыз керек. Сіз не шештіңіз? Өткеніңізді сақтағыңыз келеді ме? Жоқ әлде жарқын болашақты таңдайсыз ба? Тек сіз жауабын білесіз. Сіз бұл өмірде шынымен бақытты екеніңізді білесіз. Немесе ол өзгеруді қажет етеді. Өзгерістер әрдайым батылдықты қажет ететін шешімнен басталады. Бұл сізге дамуға кедергі жасамайды.